Қала көшелерінің бірінде әрі ауқымды тұрмыстық қалдықтардың шығарылмағанына 3 айдан асқан. Жағымсыз иіс қолқа қауып, тұрғындар аулаға шығудан қалған. Оның үстіне тау болып үйілген қоқыс ауа райына байланысты тұтанып, жануы да мүмкін. Қоқыстан болған қолайсыздыққа кім жауапты, тілші біліп көрді. Карбышев көшесінде орналасқан 15-2 көп қабатты үйдің тұрғындары тау болып үйілген қоқыстың иісінен терезелерін аша алмай отыр. Олардың айтуынша тұрмыстық қалдықтарды тазаламағанына 3 айдан аса уақыт өткен. Ірі көлемдегі қалдықтар үсті-үстіне қаланып, ендігіде итқұстың мекеніне айналған. Мынау мусорканы санэпистанция норма бойынша, мынау үйден подъезден, мынау неде жылы болса, біздің несі нормасы сәйкес келмейді. Бір ма екі, біз мынау екі жылда тұрамыз. Таңертең кешке біз форшка ашамаймыз, себебі мына мусорканың иісі өте қатты шығады. Біз немерелеріміз бар, балаларымыз бар, біздің әлгі ойнатамаймыз. Екіншіде, қазір бізде мына коронавируспен біз күресіп жатырмыз ғой. Енді коронавируспен күрескеннен неткеннен кейін енді мынандай бардақ болғаннан кейін біз енді қалай біз өмір сүруіміз керек. Тұрғындарды толғандыратын тағы бір жайт өрт оқиғасы. Дәлірек айтқанда, қоқыстан 2 метрдей жерде орналасқан газ тарту құрылғысының жәшігі қойылған. Оны күніне 2 рет тазалайды. Ал сыртқы қалдықтарды кім алады деп тұрғындар дабыл қағуда. Осыған байланысты біз абаттандыру бөлімінің басшысына хабарласқан едік. Карбышев 15/2 бойынша, жаңағы КГМ дейміз ғой, тұрмыстық қалдықтарды біз жиі шығарып тұрамыз. Аптасына 2 рет Горкомтранс мекемесімен және де ол жерде санитарлық тазалау бойынша бізде Ерагра деген фирма жұмылдырылған. Аптасына жаңағыдай КГМ-ді 2 рет алып тұрамыз. Жиі жүріп тұрамыз, жаңағыдай мүмкін болған шығар ондай жағдайлар, де аптасына 1 рет кірген. Жаңағыдай именно Карбышева 15/2-ні біз жоспарлап отырмыз ертеңге деп. Тиісті органдардың айтуынша тұрмыстық қатты қалдықтар 2 аптада бір шығарылатын көрінеді. Және қоқыс жәшіктері мен газ тарту құрылғысының араға шықтығы нормаға сәйкес дейді. Алдағы уақытта біздің редакция бұл жағдайды бақылауда ұстамақ. Бекежан Ардағұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-арна.